Облыстық мәслихаттың әлеуметтік және құқықтық тәртіп мәселелері жөніндегі комиссиясының кезекті отырысында өңір тұрғындарының денсаулық сақтау және кепілді медициналық көмекті тегін алу мәселесі талқыланды. Аймақта қазір 80-ге жуық медициналық мекеме жұмыс істейді. Соның 50-ден астамы жекеменшік клиника болса, қалғаны мемлекеттік ұйымдар. Бірқатары міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесі арқылы қызмет көрсетеді. Денсаулық сақтау саласының мамандары мен депутаттар қатысқан жиында стоматологиялық қызмет бағасын өзгерту, міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесіне бөлінетін қаражат пен жарна төлеу, игерілмеген қаржы мәселесі көтерілді. Жиын соңында комиссия басшысы қозғалған проблемалардың қолданыстағы заң аясында шешілетінін айтты. Барлық ұсыныстар да заңның шеңберінде шешіледі. Егер мәселе көтеріліп, ол мәселелердің барлығы заңға сыймайтын болса, не болмаса, қазіргі таңда қолданылып отырған әртүрлі нормаларға, ережелерге қарама-қайшылық келетін болса, оны біз шешіп береміз деп айта алмаймыз. Ал заң тұрғысынан шешілу керек мәселелердің барлығы бұл шешіледі. 79 мекеме осы міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорымен сол тұрғындарға кепілдік көлемде тегін медициналық көмек көрсетеміз және міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру пакеті бойынша көмек көрсетілу бойынша келісімшарттар жасақталған. МЭМС жүйесі енгізілгеннен бері мысалы өте күрделі оталар жасалып жатыр. Бұрынғы жасалмаған оталар мысалы облыс деңгейінде жасалмаған, мысалы біздің тұрғындар көбінесе Алматы, Астана қаласына барып сол кездерде көмек алатын. Әлеуметтік сала болғандықтан бұл жерде наразылық та болады. Ол наразылықтың барлығы енді жүре жөнделеді.